Ассалаумағалейкум достар, Есен Елукен YouTube каналында кезекті бағдарлама, подкаст, сұхбат. Бүгінгі қонағым көптен бері ойымда бар еді. Есей Жеңісұлы, спорт журналисі, комментатор. Жас кезімізде осы Есейдің талай жазған мақаласын оқығанбыз. Сырттай бір тамсанып жүретін едік. Қазіргі таңда араласамыз. Бүгісі де Исаға, мен де Исаға, қос Исаға кездесіп қалдық. Бір басқа енді спорт журналистерін танимыз ғой, бірақ дегенмен Есейдің енді басқалардан айырмашылығы, Есей статистиканы жүргізеді енді. Көпшілігі олай статистика жүргізе бермейді. Мен де арасында осылай бір кішкене жазып қоятын бар, қарап тұратын бар, кейде бір ақыл сұрап тұратын бар. Біз енді бүгін кішкене футбол тақырыбы, соны қозғайық. Өткен аптада өздеріңіз жақсы білесіздер, Қазақстан премьер-лигасы, яғни ХПЛ-дің алғашқы айналымы аяқталды. Былтыр жағдай басқаша еді. Биыл бірден жаңағы алға шыққан 4-5 команда белгілі болды, және жағдай белгілі төменге түсіп кеткен жаңағы кейбір команда тіптен алдын ала тағдыры шешіліп қойғанда секілді, енді қазіргі таңда. Сондай командалар белгілі болғаннан кейін мен мына статистиканы қарап отырсам, былтыр командалардың ұпай, яғни бірінші орында, екінші орында келе жатқан командалардың ұпай көрсеткіші, яғни жинау көрсеткіші жоғары болды. Былтыр Ордабасы алғашқы айналымда бар болғаны 25 ұпай алса, биыл Астана 33 ұпаймен, оның қасында мысалы Ақтөбенің өзі де 26 ұпай жинаған екен. Бұл не себеп? Сол командалардың әлсіздігі ме, немесе мықты командалар бірден шу тартып кетіп қалды ма? Бұл жерде бәрі қазақ футболындағы заңға байланысты өзгеріске қатысты. Лимитке қатысты. Осыған бір таңғалам, осы жаңағы Ақтөбенің, Астананың, Қайраттың жағдайын айтпас бұрын, жалпы адамдардың мемлекетті сауын сиырға айналдырғанына ренішімді білдіргім келеді шындығында. Мысалы, ол заңның қабылданатыны қаңтар айында белгілі болды, мысалы. Сондай белгілі болды. Сөйтті, ақырындап, мысалы, Қайсар сияқты көрпесіне қарай көсілетін командалар Пайович, Юденков, жаңағы Совпел бәрін жіберді, мысалы. Бітті, сендерге біздің мемлекеттік бюджеттен төлейтін ақшамыз жоқ, айналайын 4 тараптарың ашық, кете беріңдер деді. Ал енді қарасаңыз, Тұранды қараңыз, Атырауды қараңыз. Тұранды басында бәріміз тамсандық қой, ойбай, не деген құрам деп. Сөйтті, мысалы, енді қазір жол ортаға келген кезде бәрі топырлатып жіберіп жатыр. Тіпті әкімі футболды жақсы көретін Елімайдың өзі қазір сол жердегі легионерлердің бәрін жіберіп, алыстағы Оразды, Кенжебекті, одан анау Ресейдің бірінші лигасында жүрген Ақмол Бақтияровты шақырып жатыр, мысалы, қарасаңыз. Демек, бұлардың барлығы менің ойымша іштей осы заң қабылданбайды деген сенімде болған сияқты да. Ертең бұл әшейін талқыланады, қояды деген сияқты. Әйтпесе, мұндай бір көздің алдын көре алмаушылықты мен өз басым түсінбеймін, мысалы. Демек, бұған дейін біздің футбол тек қана мемлекет сорып келді дегенді аңғартады ғой сол. Мысалы, сол Тұранның, қазір мен өзіңіз айтып отырсыз, статистиканы жүргіз. Ана 4 жыл ма премьер-лигада ойнады. Сол жерде 40-қа жуық легионер ойнаған, мысалы. Ойбай, биыл маусымның басында Беларусь мен Өзбекстан болып кетті ғой. Мысалы, сонда мысалы басқа мен оңтүстік өңірден бір талантты балалар шықпайды деп еш айта алмаймын. Сөзіңіз аузыңызда. Жалпы менде де осы бір 5-6 жыл бұрын мұндай сұрақ бар еді да. Бірінші лигада көп команда қаптап жүр. Ол командалар жеке командалар емес. Мысалы, Алматыда жаманды жақсылы екінші лигада, бірінші лигада командалар бар. Бірақ барлығы жеке командалар. Хан Тәңірі, Акас деген командалар жүр. Оңтүстікте мысалы Қыраны бар, Арысы бар, енді оңтүстігі бар, Түркістан деген бірінші лигаға шығып қойған. Олардың бәрі кәдімгі бюджетке қарап отырған командалар ғой. Қол жайып отырған. Ол не үшін сонда? Бұл жерде енді екі жақты ойлауға болады. Немесе ол жерде сол академиядан өсіп шығып жатқан балдарды шайқа жібере алмай жатыр. Екінші кезек ол белгілі бір адамдардың қызығушылығы. Екінші нұсқаңыз дұрыс деп ойлаймын. Белгілі. Мысалы, осы Тұран командасы құрылған кезде, мысалы үшін, сол бұрынғы Түркістан командасының базасында құрылды, Арыс командасының базасында. Сөйтті де Тұран ойбай ылғи премьер-лигада ойнайды, оңтүстіктің футболын осы таныту керек деп. Әйтпесе, осы Қыран болады екен, оңтүстіктің негізгі командасы, Мақтаарал болады екен деген әңгіме шықты. Сөйтті Тұран деген команда шыға келді, бір жылдан кейін қайтадан Арыс деген команда құрылып кетті, мысалы. Мұның бәріне демек мүдде жатыр деген сөз ғой ол. Былай жұрттың бәрін ақымақ көруді қою керек қой, былай айтқан кезде ше. Ол мысалы неше жыл спорт журналистикасында жүрміз, кімнің қай жерден қай жерінен қай бүйректен қандай сирақ шығарып жатқаны бәрі көрініп тұрады ғой мысалы. Ол тек қана журналистік емес, қарапайым халық та біліп алған. Сондықтан бар ғой, мен осы жаңағы сұрағыңызға оралып, мысалы үшін маусымның басында
легионерлеріне бюджеттен тыс қаржы төлей алатын Қайрат, Астана, Ішінара, Ақтөбе, олардың көш бастайтыны о бастан белгілі болып тұр. Тобыл мысалы үшін. Тобылда мысалы жеке адамның белгілі бір иелігінде ғой, белгілі бір дәрежеде. Сондықтан ол команданың көш бастайтыны және басқалардан ұзақ кететіні ол белгілі болып тұрды. Ал сөйте тұра, анау Никабадзе дейді, Цицикишвили дейді, ойпырмай Кадрани дейді, Матеус Барбоза дейді. Сондай легионер жинап алған Атырау бір желі шыққан доптай болды да қалды. Демек стратегия дұрыс емес бұл жерде, көрдіңіз бе? Мен Атырауда мысалы енді Дидар Сыздықбек барды ғой, Дидар Сыздықбек. Ол ортасынан барды ғой. Біз енді бұрыннан жақсы танимыз, соңғы медиаликаға байланысты. Соның баруы, жалпы облыс әкімдігімен арадағы бір болып жатқан, жаңағы әкімдікпен болып жатқан арадағы әңгіме түсініксіз. Бір емес 4 рет па, 3 рет па бапкерді ауыстырды. Қазір 4-ші бапкер топырлап апарды. Бір білмеймін. Мысалы, маусымның ортасында команданың тұсаукесерін жасап жатыр. Иә, енді ол ештеңе емес. Мына жерде былай. Мысалы, жаңағы Қызылорданы бастапқы кезде осылай тек қана қазақстандықтармен ойнайды деген кезде, қазақтармен ойнайды деген кезде біраз жаңағы әріптестер сөздің ашы кішкене күлді, не болды, қалай болады деді. Бірақ сол кезде менің кәдімгі әкімге риза болғанымды айтайын. Мысалы, басқалар инфраструктура туралы әңгіме жоқ. Ол сол жерге соған кететін қаржыны үнемдеп отырып, сөз берді, стадионды қазір салып жатыр. Мысалы, жыл сайын бірдеңені көрсетіп салайын деп жатырмыз деген қанша қаладағы әкімдіктерді білеміз, мысалы. Оның қасында Қызылорда тұрды, одан да оған кеткен ақшаны, одан да мынаған салайық деп дұрыс бағыт алды. Басында Қызылорданың стадионы 7 мың болады деп еді, қазір 11 мыңға дейін ұзартық болды. Мысалы, Қазақстан кубогының финалы сол жерде өтеді деп жоспарланып та қойды. Нақты іс бар ғой. Және мысалы қараңызшы, осы Қайсар тек қана қазақстандық ойыншылармен ойнайды екен дегенде, жаңа өзіңіз айтқандай біраз адам күлді, біраз адам алаңдады, біраз адам уайымдады, қалай болар екен деп. Қайсар басында топыратып ұтылды, бір декілі тең нәтижені бір абырой көрді деген сияқты. Бірақ ол команданың басында кім отырғанын ұмытпауымыз керек. Виктор Кумаков дейтін, ол былай айтқан кезде бір алмастың сыртын қырнап жалтырататын бапкер ғой ол. Мен мысалы қарап тұрамын да, мысалы Нұрдәулет Ағзамбаев деген футболшының сол кісінің қолына түскеніне риза боламын мысалы үшін. Ол бірінші лигада жас қыранда топырлатып гол салып, одан хан тәңіріне барып, бір Қайраттың тәрбиеленуші ғой енді түлегі. Сондай бір футболшылар жаңағы өзіңіз айтқандай бірінші лигада, екінші лигада қалып қоятын еді мысалы үшін. Иә? Мысалы Темірлан Мырзағалиев деген футболшыны кім білді мысалы? Мен құпия айтайын, Темірлан Мырзағалиев менің туған жиенім. Бәрекелді. Иә, осылай оның әкесі менің қолымда өскен бала еді. Енді мен білмеймін, ол құпия. Мен сол жаққа былтыр кеткен кезде қалай болады деген кезде мен тоқтама дедім. Ақтөбеде өкінішке қарай осындай талай талантты балдар шығады, бірақ дубльден немесе шығар кезде көп бала жоғалып кетеді. Жоғалып кетеді, солай ғой. Бұл Ақтөбе ғана емес, кез келген Қазақстанда. Мына менің медиа бір 2-3 жылдай медиа футболмен айналыстым. Сол кезде дайректке жекелей Қазақстаннан көп бала, көп ата-ана хабарласады. Мен енді футбол маман емеспін ғой, бірақ енді кейбіреуін қараймыз. Сол кезде көпшілігінің бала арманы былай үлкен стадионға шығып, ең болмаса үлкен қаржы болмаса да үлкен стадионға шығып ойнау көбісінің арман екен. Сол көбісі бала арманымен қалып қояды. Енді қараңыз, мысалы Нұрымжан Салайдин деген қақпашы, осыған Сикаштың тасасында жүрді, Мокиннің тасасында жүрді, оның алдында Леонов дегеннің тасасында жүрді. Осыған дейін премьер-лигада 10 матч өткізген ойыншы. Қазір қалай ойнап жүр мысалы? Енді сол статистиканы жүргізсек, бірінші айналымда ең көп соққыны қайтарған, 93 рет қайтарған екен. Былтыр ол бар болғаны, мысалы Шахтердің қақпашысы Егор Цуприков 41 ғана соққыны қайтарған екен. Салайдыңдікін қара. Көріңіз. Сондықтан бұл өте жақсы нәрсе. Мен ойлаймын, осындай уақытта алғашқы мына таза қазақстандықтарды ғана қаржыландыратын жағдайда біздің футбол сөз жоқ төмендейді. Сөз жоқ төмендейді. Мысалы, бірінші лигадан келген балалар бірден барып ұлттық құрама деңгейінде ойнап кете алмайды ғой. Сондықтан сөз жоқ төмендейді, бірақ бірте-бірте олар кәдімгідей өздеріне жауапкершілік мойнына артылғаннан кейін олар соның үдесінен шығуға тырысады. Мысалы үшін тек қана не емес, мысалы Оқжетпес, әттең Андрей Ферапонтовты алып тастады. Мысалы Дәурен Жұмат деген бала мысалы үшін. Дамир Марат Тараздан барды ма? Тараздан барды, бірақ сол бірінші лиганың деңгейінде жүрген бала. Ұлттық құрамаға да шақырды ғой енді. Ұлттық құрамадан дебют жасап үлгерді. Ол деген кәдімгі бізде аса бір қат болып саналатын шептің ойыншысы ғой. Оң жақтағы вингер да мысалы үшін. Тіпті ортада да ойнай алады. Дамир Марат сол жақтың вингер. Ол Ақсуда жүрген кезде ол қылдырықтай бір жұқа бала еді. Қазір кәдімгідей толысқан, кәдімгідей ет біткен.
осындай футболшылар ақырындап өсіп келе жатыр. Демек мен осы заңның осы тұрғыдан дұрыстығын көріп отырмын. Иә, жекелеген бірдекі легионерді кәдімгідей жекелеген қаржы көздері арқылы шақыруға болатын шығар, бірақ негізінен қазақстандық футболшыларға өрісіп береді. Бірақ бір есептен шетелге кетем деген футболшыларда, өзіміздің футболшыларда тежейтін сияқты көрінеді. Сондықтан оң жағы да бар, теріс жағы да бар, бірақ қазіргі уақытта осы заңның әсерінен біздің футбол сәл төмендеп барып көтерілетінін көріп отырмыз. Енді бұл жерде былай, мысалы, енді лимит қойды ғой, 1 миллиард 200 миллион. Сол 1 миллиард 200 миллион көтеру керек еді кішкене, қазір құнсызданып кетті ғой. Енді құнсызданғаннан бұрын былай, жалпы біз ойлаймыз осы 1 миллиард 200 миллионды клубқа береді. Тек қана сол клуб соны пайдаланады. Бірақ оның ішінде қараңыз, қаншама жаңағы 19, 17 биылғы жылдан бастап мысалы қыздар командасы тағы да әйелдер командасын беріп қойды. Осылардың бәрі алып келген кезде бір шамасы қалып қойды. Осылардың барлығын алу міндетті ме? Мысалы ол бір арнайы бір УЕФА-ның талабы сондай ма? Ол мысалы бізге 1 миллиард 200 миллион бергеннен кейін тек қана клубқа береді деп ойлаймыз, бірақ көпшілік ананы кетіп қалады. Ол өтіп негізі футболдың бұқаралық сипатын ұмытпауымыз керек қой. Мысалы тек қана оны негізгі құрамға жұмсайтын болса, жаңағындай мысалы Қазақстандағы ең үздік футболшыларды сатып алып, оп-оңай аспанға түкіріп жата беруге болатын еді. Бұл жерде бұқаралық сипат деп отырғаным, мысалы өзімнің жасөспірім баламнан да байқаймын ғой, футбол бүкіл жаман әдеттерден аулақтандырады. Иә. Мысалы, алаңда футбол теппесе де ең құрмаса мына PlayStation мен футбол ойнаған баланың өзі назары футболға кетеді де, мысалы үшін, ол Бельгияның лигасын біліп алады, айдаладағы Нидерландының лигасын біліп алады деген сияқты. Бұл айтқанда көшенің жаман әдеттерінен бой тартады. Сондықтан мен бұл тұрғыда U17-ні, U15-ті қазір QJ лига өте жақсы. Осының бәрі болғанын қалаймын, мысалы үшін. Бізге мысалы Краснодар командасы чемпион атанды, Ресейде. Сол жақында Данил Уткин деген сол тәрбиеленушінің түлегінің сұхбатын оқыдым. Сонда 1999 жылғы түлектерден сол Данил Уткинмен бір ғана ойыншы негізгі құрамға жараған екен. Оның 400 ойыншының арасынан шыққан 2 ойыншы мысалы қараңыз. Бізде де мысалы сол U17, U15, U19-дарда мысалы бәрі супер футболшы болып кету міндет емес қой. Ең бастысы сол жерде қойылған талап не? Қоғамға дұрыс адам болып қосылу. Сондықтан мен бұны қолдаймын негізі. Мен де қолдаймын. Бірақ енді көп жаңа басшылармен, көбісімен істеген кезде көп жағдайда қаржы жетпейді дейді. Қаржы жетпейді. Бұл жерде бар ғой, бізде тағы сөздің басына ораламыз Исаға. Неге? Бізде барлығы сол мемлекет беретін 1 миллиард 200-ге қол жаяды да отырады. Мысалы, өз бетінше үлкен жарнама тартып жатқан команда бар ма мысалы? Мысалы, Қызылорда өзін Биали дейтін, Биали ма? Мен дұрыс оқып үлгермеген шығармын, компаниясы бар мысалы, кім Ордабасы ана бірдеңе су қандай деді? Бірдеңе су деген несі бар. Сондай бірдекілі, сосын пиццаны жарнамалайтындар бар мысалы, Ақтөбе мысалы. Жергілікті жердегі бір шағын бір локальный дейді ғой. Маркетинг көп командада жоқ. Жоқ қой, жоқ. Сондықтан да осы. Сондықтан да мемлекет берген 1 миллион 200 миллиард. Ой, 1 миллиард 200 миллионды аз ғой, мынау аз ғой деп отырады да. Жанкүйермен жұмыс істеп жатқан ешкім жоқ мысалы. Бірақ та осы Ақтөбенің жаңағы былтырғы жылғы Еврокубогы бар, ішкі чемпионаты бар, енді сол басшыларын танимыз ғой. Сол кезде айтқанда бір қомақты кәдімгі 200 миллионнан астам билет сатудан тапқан. Сол ғой. Ақтөбеде болсын болмасын. Енді мен футболға түсінем, қаржы бөлсін. Но ең болмағанда стадион толып, сол ойыннан ләззат алатын көрермен болса екен. Бірақ көп стадион өкінішке қарай олай емес қой. Мысалы, тағы да статистика келтірейін. Иә. 2023 жылы Ордабасы чемпион атанған кезде, Ордабасы өз алаңында өткен 13 ойынға 13 мыңнан адам кем адам барған жоқ. Тіпті 18 мыңға дейін барды. Қазір міне чемпионаттың ортасы, бел ортасына жеттік қой. Астана мен Ақтөбе матчына 10 мыңнан астам адам барды. Сосын жақындағы Ордабасы мен Қайраттың матчына 10 мың адам барды. Сосын Қайрат пен тағы бір матчқа, жоқ Қайратқа әлі Алматы. Астана мен Қайраттың матчына 20. Иә, рекорд болды. Сонда тек қана Ақтөбенің Қобыланды Батыр стадионында 12.400 тұрақты жиналады да. Иә. Демек бізде жанкүйермен жұмыс істеп жатқан ешкім жоқ. Енді Ордабасы чемпион болатын жылы сөздің ашық керек, ол кезде кішкене әкімшілік ресурсы да қосты. Иә. Енді сол келген адамды барынша ұстап қалу керек еді. Тұрақтатып қалу керек еді. Енді стадион енді кішкене ремонт жасаған, бірақ Шымкенттің өзіне мысалы сондай ірі қалаларға нағыз кәдімгі футболға арналған стадион жасау керек. Оның бәрін жарқырату керек. Ол деген бір мысалы үшін Өзбекстанда енді бір 4-5 матчына биыл барып көрдім.
Андижан деген кәдімгі үлкен қалаларында кәдімгі осыған кәдімгі дендеп жолға қойып жатыр. Әрине, өте дұрыс. Бізде енді мына өзіміздің мемлекет басшысынан бастап қазір стадион салыңдар деген тапсырма беріп отыр ғой. Осыны сәтті пайдаланып кету керек қой. Мемлекет бет бұрып отырғанда, мысалы, Ордабасыда ойбай стадион басталады екен, қай жер жоқ мысалы үшін, иә? Қаланың сыртына бір жерде белгілеп қойған. Металлургтің бір стадионды жаңартты, оның өзіне қайнап тұрған оңтүстікке жасанды алаң төсеп қойды мысалы үшін, иә? Қызылордада жасанды алаң болады дейді, бірақ енді әлі де ол шешілген жоқ деп жатыр. Қызылордада жаңа стадион болады, Құдайға шүкір. Ақтөбеге 50 мың адамдық деп жатыр. Ол да қай жерден басталатыны белгісіз. Елімайға жаңа стадион салады екен, бұрынғы Спартак стадионын емес, басқа бір жерден деп еді. Ол да аяқсыз тұр мысалы үшін. Жетісудың стадионының тозғанын білеміз. Мысалы кешегі Тобыл мен Жеңістің матчына орталық стадионға Қостанай 3 мың адам барды мысалы үшін. Тобыл ол жоғалтқан ұпай жөнінен көшбасшы команда мысалы үшін. Неге сондай мысалы, көрдіңіз бе? Былайша айтқанда, былтырғы маусым мен биылғы маусымда тұрақты бір құрамын алып қалған және бір тұрақты ойнайтын ертең Еврокубокта жаңағы жалпы чемпионат барысында бір чемпиондыққа үміткер командалардың бірі Тобыл ғой. Осы жерде мен мысалы үшін жаңағы маркетинг жөнінде біразымен жаңағы клуб басшыларымен, соған қатысты адамдармен жолыққан кезде әлі бір не да, соңғы бір 2 жылдың көлемінде жаңағы SMM бір кішкене қызығушылық басталды. И сосын, енді өзіңіз жақсы білесіз, Реал жаңағы енді ол деңгейге бармай қойық, бірақ олар мына оңтүстік шығыс Азияны айналып келеді ғой бір. Жаңа жазда бір маусымда турнир жасайды ғой бір. Тіпті кезінде Бекхэмдің жаңағы іш киімін ішіне сатқан кездері болады ғой. Сол кезде олар кез келген сөзді, кез келген эмоцияны, кез келген нәрсені соны енді тездетіп әр команда қалыптастырмаса, бұл әр сол жаңа жаққа отырып, ертең тағы да басталады. Енді 1 миллиард 200 миллионнан басқа былтыр мысалы үшін көп ақпарат шықты, жаңағы Ордабасыда тағы да біраз командаларда қосымша қаржы бөлу. Осы әлі соны жоғары жаққа қарап отыру. Иә. Енді жаңағы медиа жағынан айтып қалдыңыз. Мысалы, мен бүкіл Қазақстан премьер-лигасындағы командалардың бәрінің Инстаграмдағы парақшасын жазылғам. Атырау жақсы жүргізеді. Атырау матчтың алдында жағдай қалай, тіпті ауа райы қандай екенін дейін жазып қояды мысалы үшін. Басқа командалар өздерінің соққан 1-2 голын салып қояды. Сосын қош келдің, қош кеттің деген нәрсені ғана салады. Басқа былай айтса, сұмдық жарқыратып жұмыс істеп жатқан ешкім жоқ. Сондықтан бұның бәрі бір қазіргі мына өте бір жарық-жұрық заманда сондай пайдалану керек қой негізі. Мысалы, енді босым болмасын Ақтөбеге 12.400 адам жиналады екен деп отыра беруге болмайды. Алматыға босым болмасын 4,5 мың 5 мың адам жиналады екен деп отыра беруге болмайды. Жаңа осы Қайрат 2020 жылы чемпион атанды. 2021 жылы Қайраттың әрбір ойынына кем дегенде 10 мың адам келді. Қазір 4 мың адам барады. Тіпті Қайраттың фанаттары қазір Қайрат директорымен де ерегісіп жатыр. Мысалы, біз ойынға бармаймыз деп мысалы. Ол жақсы нәрсе емес қой мысалы. Қайрат мысалы кемінде 2 миллион тұрғыны бар қаланың командасы үшін 4 мың деген ұялатын нәрсе. Өте ұят нәрсе мысалы. Сосын мысалы Қайрат енді басқалардан қарағанда бір жан-жақтан топырлатып алмайды, өзінің тәрбиеленушілері бар ғой. Сол әрбір шыққан балаға неге мән бермейді, неге жаңалық қылып бермейді, неге бір істемейді. Мысалы Ақтөбеде қазір сол Қайраттың академиясы, жалпы Қайраттың ойнаған бір 6-1-де футболшы ойнайды. Бүгін сондай ақпарат шықты. Ақтөбе жаңағы фарм клубы деген сияқты. Енді бұл жерде бір мысқылдау ештеңе емес. Енді қаншама фарм клубтан шығып, мысалы жаңағы президентінің саясаты да жақсы, жан-жаққа жіберу деген сияқты. Осы қай клубтың қазіргі ұстанып отырған саясаты сізге оң жан басыңызға келеді? Қайсы сізге көңілден шығады? Маған сол Қайраттікі шығады. Ол Қайрат кәдімгі жүйелеп алды. Ең бастысы ол мен Қайратқа 1988 жылдан бері жанкүйер болғандығымнан емес, ол заманның талабын жақсы түсініп келе жатқандық. Қайраттың өзінің фан клубы бар, фан шопы бар мысалы үшін, иә. Және ол әлеуметтік желісінде де өте жақсы жарнамалап отырады. Міндетті түрде қандай жеңілдіктер болып жатқанын айтып отырады жанкүйерлерге. Қандай жаңа тауарлар түседі, оны айтып отырады. Сосын мысалы Жоу Паулу мен кім Элдер Сантана жарақат алып қалды ма? Олардың жарақатын тіпті неде Бразилияда ота жасатқаннан кейін суретіне дейін салады мысалы үшін. Бұл тұрғыдан келген кезде Қайраттың SMM мамандары өте жақсы жұмыс істеп отыр. Жаңағы Атырау екеуінің ше. Бірақ жалпы алған кезде әлгі мемлекетке қол жаю, сырттан ақша тарту, менеджмент деген мәселелерде біздің командалардың көпшілік басым бөлігі 95% ақсап жатыр ғой шынында да. Шын айту керек. Былай айтқан кезде мемлекетке қол жайып, осы бір аймақта, осы бір өңірде футбол дамып жатыр дегенде әшейін футбол командасының бар екендігімен дәлелдеп жатқан
нелер көп қой бізде. Енді мысалы Англиядағы көп клубтар негізі о баста ана кішкене бір әлеуметтік сипатта ашылған. Яғни сол жердегі заводтар, сол жұмысшылар мысалы ауыр жұмыс жасайды и бір демалу үшін, эмоциясын шығару үшін тіпті ана бір-бірімен айқайласып, бір фанаттанасы бар ғой. Бізде енді бұл жерде бұрын кеңес одағы кезінде өзіңіз жақсы білесіз енді мен ол кезде Шымкентте оқыдым, мысалы соңғы жағын көріп қалдым, мелиоратордың ойындары ана 36 мың стадион толып тұратын. Дұрыс айтасыз. Кәдімгі ше, мысалы Ақтөбенің ойыны, мен Ақтөбенің де ойынын көргем, Қайраттың ойындары қаншама мысалы үшін ана енді ол кезде кеңес одағында жаңағы чемпионатында ойнады ғой. Сол кезде енді бір арада көп нәрсе жоғалып кетті, әрине. Ақша жоқ дедік, анау жоқ дедік, мынау жоқ дедік. Енді жаңа басшы келіп жатыр, жаңа басшының жанында жүрген жаңа кеңесшілері бар, басқалар бар. Сол мысалы үшін мына маркетинг жағынға, әсіресе мына бір мамандарын әкеліп, зерттеп, келер жылы мынадай жасап. Енді қазір енді өткенде сұхбат беріп жатыр, жаңадан жаңағы спонсорлар келіп жатыр дейді, жаңағы банк келіп жатыр, анау. Бірақ енді бұл жерде тағы да жоғарыдан бір жаңағы қол ұшын бергенше командалардың өздері осыған бір дем беріп. Дұрыс айтасыз. Командалардың өздерінде мүдде болмаса, оның бәрі далаға кетеді шынында да. Мысалы үшін қазір айтып-айтпай не керек, ұлттық құрамаға кандидат ойыншылар оп-оңай, мысалы ол Әлиев келе ме, ол Әдиев келе ме, ол Черчесов келе ме, бүйтіп чекесінен шертіп жүріп, осылар деп айта саламыз ғой. Мысалы қосылған қандай жаңа ойыншы бар? Әлиер Мұхаммед пен Дәудерен Жұмат бар, Әділбек Жұмаханов әлі құрамға сіңген жоқ. Басқа ойыншылардың бәрі ескі ойыншылар ғой, мысалы қарап отырсаңыз. Кімді жаңа ойыншы дейсіз? Сол баяғы Бельгия мен Исламбек Қуат баяғы. Иә, сол Бельгия мен Қытайды тоздырып келген Георгий Жуковты қайтадан ала саламыз мысалы үшін. Сол Астананың негізгі құрамына ілінбей жүрген Абзал Бейсебековті шақыра саламыз мысалы үшін. Астанада бірде-бір әлі ұлттық чемпионатта ойын өткізбеген кім тұрады? Марат Быстыров тұрады, негізгі құрамда ойнай береді мысалы үшін. Көрдіңіз бе? Сондықтан біз жалпы алған кезде командалардың өздерінде мүдделілік болмаса, осылай жүрген ғой шынында. Енді мен өз басым жалпы мен мұндай бір ойда болдым. Енді қазір кішкене ол ойымнан қайттым, бірақ дегенмен бір сәтте ешқандай әкімдік тарапынан футболға қарсы бөлінбесе. Жағдай қалай болар еді? Қанша команда қалар еді? Енді бірінші лигада жүрген, екінші лигада жүрген бір жаңағы жеке дара командалар бар ғой былай. Енді сонымен бір 10 команда жасақтап бастап көрсе, оның аржағы қалай болады? Мемлекеттен, әкімдіктен жаңа инфраструктураға, академияға ғана бөліп, мындай клубқа бір белгілі не жасаса. Енді 1 миллиард 200 миллион бөлгенмен бұл жерде де әлі шикілік бар ғой. Жоқ емес қой. Әрине. Ол егер сіздің айтқаныңыздай болатын болса, онда 4 командаға жетпейді біздікі. 4 командаға жетпейді. Мысалы, Астанаға қазір мысалы бір бизнесмен барып жатыр деген сөз бар. Бір атыраулық бизнесмен барып жатыр. Оның өзі, Астананың өзі білесіздер, неше жылдан бері спорт қоры дейтін самұрық қазынаның ішіндегі қордан ақша алып келе жатыр мысалы үшін. Мемлекеттің таза ақшасын алып отыр. Неге сол мысалы барлық клубтарға жаңағы әкімдік тарапынан бөлінеді да, мысалы Астана неге ерекше деп айтады. Енді ол кезде де жаңа Астананың Еврокубокта жасағаны бар, енді бұрынғы елде танытқаны бар деген әртүрлі әңгіме айтады да, бірақ бұл жерде өтетін болсақ, ондай қаржыны Қайратқа да бөлетін болсақ, немесе 1-2 жылда ол да нәтижесін бермейді ма? Жоқ, спорт қорын қаржыландырғанның өзінде Ақтөбе мысалы үшін, Ақтөбе деп мысалы, Астана мысалы былтыр үлкен дағдарысқа тап болды ғой мысалы. Үлкен дағдарысқа тап болып, тіпті маусымның ортасында Георгий Бабаянның сөзін басшылары жақтырмай, сен неге осыны айтып қойдың деген сияқты мысалы. Ол бәрібір ол әлгі Аллаға сенгеннің екі бүйірі шығады, адамға сенгеннің екі көз шығады ме? Сондай бірдеңесі бар еді ғой. Тура сол сияқты ғой мысалы үшін. Былай қарасаңыз, бізде футбол жеке меншік деген ұғым жоқ қой әлі. Және ол қашан болатыны да белгісіз мысалы үшін. Қайрат командасының Боранбай мысалы үшін 70% қаржыландырады, 30% Алматы әкімшілігінде делінген ғана ақпарат бар мысалы. Ол жаңа академияға аламын деді, ол бір академияға ғана аламын деді мысалы. Басқа ондай. Және ең құрмаса мына стадионның өзі мысалы Қайраттың балансында жоқ мысалы үшін, иә. Сондықтан былай қарасаңыз, жаңа сіз айтқандай, нағыз ақшаға сенетін болса, өз маркетингке сенетін болса, бізде бір 3 команда, 2 командаға алып жоғары лигада ол. Мен түсінемін, ондай командалар көп болмайды, бірақ дегенмен алдын ала осындай бір нақты жаңағы жоспар қойылып, жыл сайын осыны бір азайтып, бір бітіп шығарып жүру керек сияқты. Енді бізде мысалы үшін медиа лигада ойнаған кезде әрине ондай бюджет бола қойған жоқ, бірақ
сол командаға келген ойыншыларды бәрін кәдімгідей келісім шартқа келіп, танымал балдарды алып келіп, мысалы спонсорлармен, демеушілермен сөйлесіп, кішігірім жолға қойып, балалар да егер өзіне осындай қаржы келіп жатқанын білсе, олар да жауапкершілік алып, былай жұмыс басталып, алғы шарты бар негізі. Мен де бір тәуекелге барған жоқпын. Егер тәуекелге барсам, тіпті ойымда болған, бір екінші лигаға команда қосып көрсек қалай болады деген сияқты. Себебі демеушілермен жұмыс істеген рет сияқты. Бірақ енді менің фокусым ондай болмағаннан кейін мен оны ары бара қойған жоқпын. Бірақ ана енді футболға араласып осы 2 жылдан бері не ішкі жаңағы ішінде болып жатқан ситуацияларды қарап отырып, әлде де болса сол жаңағы мен қаржыны қалай болса солай жұмсап жатыр деген енді ондай ой жоқ, бірақ дегенмен әлде де болса сондай элементтер кездесіп қалады. Мысалы жаңағыдай кейбір командалар біреудің орнын алып отыр ғой, бұлар мысалы айтатын болсақ. Ұлттық құрама қазір бір тағы да андай әңгіме болып жатыр. Біз ауыспалы кезеңдеміз, буын алмасып жатыр деп. Күзге қалай дайындық болады? Енді Қазақстан мен Солтүстік Македония арасындағы матч былай жаман өткен жоқ. Жаман өткен жоқ, иә. Нәтиже бәрібір нәтиже қалады ғой соңында. 0-1 деген нәтиже қалады. Бірақ мен кішкене алдындағы 2 матчта Әлиев неге сонша қорқақтап ойнағанын онша түсінбеп едім. Бұл негізі орнын сақтап қалу үшін солай ойнады. Өйткені бірінші қарсылас Уэльс жарайды өте мықты. Біз жеңілсек те жеңілеміз, жеңілмесек те жеңілеміз деген ой болған сияқты. Екіншіден әйтеуір бір шупай алып қайтсақ, сол кішкене орнын сақтайды, ары қарай өзім эксперимент жасап көремін деген сияқты нәрсе болған сияқты. Бірақ менің ойымша, сіздің командаңыз Ұлттар лигасының С дивизионын жеңіп алады да, Б дивизионына шығады. Сіздің командаңыз әне-міне Еуропа чемпионатының финалына бір қол артса ілінетіндей жерде тұрады. Сөйтесіз де сіз 2 жылдан кейін бізде буын алмасу процесі, біз деген ит боп қалыппыз, біз деген чорт боп қалыппыз деп бұрынғы арнаға қайта түсесіз де. Бұл әрекетсіздің ісі ғой шынында да. Бізде мысалы Асқат Тағыбергендердің, Бауыржан Исламхан, Александр Марышкиндардың буыны барын берді. Олар кәдімгі өздерінің шегі қандай болатынын көрсетті. Неге енді біз соны дәстүр қарай жалғастырып әкетпедік? Мысалы бізге қарағанда Алтай қысы сейілмейтін, қар деген белшеден жататын Финляндия соншалықты мықты құрама мысалы үшін. Әне-міне ылғи үміткер болып тұрады мысалы үшін. Англияда бір жөпшенді командасы жоқ, тек әйтеуір бір өзінің лигасы бар. Уэльс мысалы неге мықты болып кетті? Мысалы осындай бір сұрақтарды біз өзімізге қоймаймыз ғой мысалы үшін. Ойбай біз Еуропадан жырақта жатырмыз, ойбай біз инфрақұрылымымыз жоқ, ойбай біз анау әйтеуір тұрған бұл сылтауда мысалы. Сылтау жетеді. Иә. Кім шықты енді черчесіп еліне барып айтып жатыр. Қазақстан Азияға барса сол мүмкіндігі әлем чемпионатына шығуға мүмкіндігі көбірек болатын еді деп. Ұлттық құраманы басқарған адам өйтіп айтпау керек қой. Сен Еуропадасың ба? Еуропада ойна, сен жыртыл сол жерде. Сен мына бүкіл жаныңды, тәніңді сол жерге қалдыр, бірақ сен жақсы ойна мысалы. Осындай нәрсе жоқ та мысалы үшін. Бізде ой аналар Марышкин кетіп қалды, Тағыберген кетіп қалды. Ой Исламхан жарақаттанып жатыр. Ой Георгий Жуков Пущамен бірге Польшаның бірінші лигасына шығып кетті. Бабында жоқ. Ой Зайнутдин сынып жатыр. Міне осы әңгіме ғой біздің бәрі айтып келе жатқан. Кәдімгі Магомед Әдиевтің кезінде сенің командаң жақсы нәтиже көрсете алды ма? Неге соны кәдімгі жолға қойып ары қарай дамытып әкетпейміз? Мысалы үшін. Жоқ, бізде тек қана футбол емес, барлық саласы ғой. 40 сылтау тауып аламыз біз. 40 сылтау тауып алып, міне мен көзімді ашқан кезде 16 жаста келдім Алматы қаласына. 94 жыл, иә? 31 жыл болды мен қалам. Міне осы сылтауға айтылып келе жатқан. Біз қашан бір ғана осы футболда емес, бүкіл сала. сондай. Сондықтан кішкене бізде бұның бәрі неден келіп шығады? Мен жауапты емеспін дегеннен келіп шығады. Жауапкершілік жоқ. Иә, мен ол саланы мен жауапты емеспін. Мен футболды басқарып отырған жоқпын, ондағылар жеп жатыр. Мен депутат емеспін, олар жеп жатыр. Мен тағы немене, мен металлург емеспін, ойбай кен өндіре алмаймын. Ой, неге көмір қымбат, мен кенші емеспін деген әңгіме да мысалы үшін. Ал мысалы үшін әр адам жауапты. Мен журналистпін ба, мен ең болмаса қазақтың сөзін бұзбай жазайыншы. Сонда мемлекетіме қосқан үлесімді. Мен сөйлейінші дұрыстап мысалы үшін, бір оймен бөлісті, пікірмен бөлісті деп калька сөйлемей, мен дұрыстап сөйлейінші. Ол менің журналист ретінде қосқан үлесімді. Ал бізде бүйтеді. Анау кінәлі, мынау кінәлі. Футболды бұрын басқарған адамдар кінәлі. Қазіргі басқарғандар енді келіп Марат Омаров футболға қатысы жоқ адам деген пікір айтты. Ол келді ме істеу керек қой, болды ғой. Иә, солай емес пе? Сондықтан әркім жауапкершілікті өзінен бастау керек. Мен жаңа басшы келіп жатыр ғой енді қазір. Әртүрлі енді жаңағы нелерді жаңағы бір
сынап жатыр, мынау деп жатыр, мынаның қатысы жоқ деп жатыр. Осындай бір әңгімелерді естіген кезде осы футболға келуге әлде де болса өзінің мүддесі бар, осы жерден бір өзінің қызығатындай дүниесі бар, осы жерден бірдеңе көргісі келіп жататын әлі топтардың бар екеніне жетеді ғой. жетеді. Көп қой ондайлар. Жақсы, енді негативті айтып кеттік, позитивке оралайық. Алда осы 8-нен бастап Евро кубок, яғни ойындар басталады, 4 командамыз қатысады. Ақтөбе бірінші чемпиондар лигасы Қайрат бастайды. Қайраттың мүмкіндігі қалай? Қайрат қиындау енді. Қайраттың қазіргі жағдайда құрамына қарап отырсаңыз бір 14-15 ойыншы ғана сүйреп жүр ғой. Сосын екі бірдей жаңағы Сантана мен кім жарақатына байланысты бір соңғы бір жігітті алды. Эдмилсон. Ол алды кеше барып қызыл қағаз алып жатыр. Ондайлар, бірақ жалпы Қайраттың құрамына қарасаңыз да, Астананың құрамына қарасаңыз, Ақтөбе, Тобыл көш бастап тұрған 4 команданың құрамына қарасаңыз да 14-15 ақ футболшы ойнап жүр. Бұл жаман бұл. Бұл біздің командалар не істейді? Қазір тура маусымның ортасына келді, күн ысыды. Енді анау мысалы Словенияға барғанша Қайраттың мысалы 9 сағат ұшады, қаншама шаршайды. Сол 14 футболшыны пайдаланады. Бұл қиын бізге, шынында мойындауымыз керек. Неге мысалы Жозе Мауриньо болсын, басқа да Еуропаның ең үздік бапкерлері кемінде 2 құрам дайындауға тырысады. Солай ғой олар. Мысалы әрбір 3-ші күні ойнауға дайын болу керек. Мысалы ротация жасайды анау. Бізде сол мысалы Дастан Сәтбаев мысалы 16 жаста, 8 гол соғып, мысалы Құдайға шүкір ұлттық құрамада ойнады, жақсы ойнап жүр. Қазақстан кубогында 1 гол соққаны бар. Ал сол қазір оның ағзасына түсіп жатқан күш деген сұмдық қой ол. Ертең ол Челсиға шейін аман-есен барса екен. Соны көрдіңіз ба? Көрдіңіз ба? Сондықтан бізде мен Олимпия командасымен Қайраттың ойынынан кішкене қорқақтап отырмын. Бұл Қайрат қазір мінезбен алып кетіп жүр да. Мысалы Ордабасы 2 ойыншысы қуылса да әйтеуір жеңіс сақтап қалды деген сияқты. Оның алдында тағы да мысалы әйтеуір сол кім Ақтөбемен ойында Громыко алаңынан қолған кезде әйтеуір Дастанның бір супер голды жеңіске алып келді деген сияқты. Мартинович паспен соғып кетті деген сияқты. Еуропа бірақ өйтіп еркінсітіп қоймайды ғой бізде. Жоқ, бірақ Қайраттың Еврокубоктағы ең бір жақындап келе жатқан ойынына баяғы бір соңғы сәті қалды ғой, Францияның командасымен. Бордомен ойнап, бір өте жақсы бармен ойнайды. Бірақ соңында келген кезде бір енді жаңағы нәтиженің қатары нәтиже ғой, соған келген кезде мына ұтылып қалып дей салады. Қараңыз, осыдан бір 7-8 жыл бұрын Қазақстан УЕФА коэффициентінде 24-ші орында болған. Қазір 39-ші орында. 39-да. 10-ақ ұпайы бар, қараңызшы. Біздің қасымызда кім тұр? Фарер тұр, аяғымызда, үстімізде Косово тұр да, мысалы. Фарер қандай, Қазақстан қандай, ойлаңызшы. Косово қандай, мысалы. Косово біздің ары кеткенде бір 30 жарты сағатта 1 сағатта баратын жерде ғой. Сондай мысалы, енді бұл ойландыру керек қой. Мысалы үшін. Біз баяғыда Шотландиямен қатар жүретін едік. Мысалы, Шотландия қазір қайда кетті, мысалы үшін. Көрдіңіз ба? Сондықтан біз мысалы қарасаңыздар, соңғы Еурокубоктарды қарасаңыз, сол Астана әйтеуір бірінен-біріне сырғып жүріп, конференция лигасына болған сол 2015 жылғы чемпиондар лигасы. Бір ғана командамыз абыройымызды алып қалады да. Және УЕФА коэффициенті мысалы қазір 10 ұпай дейміз ғой. 10 ұпай 4 жылда жиналған ұпай да, мысалы үшін. Біреуінде 2,5 ұпай, біреуінде 1,8 ұпай, мысалы 4 командаға шығарып жүрген. Бұл деген 0 деген сөз ғой, жоқ деген сөз. Демек біздің клубтық футбол Еуропада өте төмен деңгейде деген сөз. Осы 4 команданың ішіндегі ең қиыны Ақтөбедіңкі сияқты. Легия болсын болмасын, Легия өте мықты команда. Және былай айтқан кезде ол бұрында Ақтөбемен кездесіп жеңіп көрген. Басқа да біздің командалармен ойнады. Сондықтан ол біледі. Бірақ менің ойымша шегінетін жер жоқ. Ол саған қандай қарсылас беріп тұр екен? Осы 4 команданың ішіндегі ең бір кішігірім көбірек футболшы алған Ақтөбе. Иә. Онда да сол жаңағы ойын тәжірибесі соңғы кезде көп ойнай алмай қалған Жуков бар. Шушиначев келді. Енді былайша айтқанда өзім ақтөбелік болсам да арасында осындай жаңа пікірге қалып жатамын мен де. Жылдың басында неге осыған бір аса қатты неге мән бермеді деп мен ойлаймын. Мысалы, соңғы жаңағы алған жаттықтырушысының өзіне де мен қайдан келді, қалай келді деген сияқты сұрақтарым бар. Солан бір 4-5 ойынды 1-2 футболшының кәдімгі жеке шеберлігінің арқасында өтіп кетіп отырды ғой. Мына айтпақшы, ең көп дриблинг жасаған осы маусымда ең көп дриблинг жасаған Жайрожан екен. 59 мәрте сәтті дриблинг жасамыпты. Қаншама жеке-жеке келді де бір гол соғып кетіп жатты ғой, мысалы. Жайрожаныңыз қараңыз, Ақтөбемен бірге оқу-жаттығу жиынын өткізген жоқ. Ол тура қазіргі Еурокубок басталатын уақытта оның бабы сыр беруі өте мүмкін. Иә. Өте мүмкін. Ол спорт ондайды кешірмейді ғой, көрдіңіз бе? Мысалы,
Әлібек Қасым сынып жатыр мысалы үшін. Немanja Анжелкович деген оң қапталдағы қорғаушыны қазір орталық қорғаушы ретінде пайдалануға тура келді. Вариант жоқ. Струмия кетіп қойды, орталық алаңда біресе Таңжарықта ойнап көрсетті, біресе Бағдат Қайыровта ойнады. Орта биыл бос болды ғой. Қазір міне Корзундалов әйтеуір кішкене жыртықты жамағандай болып отыр. Георгий Жуковқа енді екеуі ол жерде орын қалма мысалы, ол да мәселе. Сондықтан мен Ақтөбенің жанкүйерлерін не айтса да кешіремін, өйткені ол футболға деген керемет махаббат қой ол. Біздің команда осындай анау-мынау деген нәрсе, ол ар жағында футболға деген керемет махаббат жатыр. Біздің команда ең супер команда болу керек деген талап жатыр ол жақта. Ал енді жаңағы сіз айтып отырған Левчук неге келді, оның алдында Леонов неге келді деген ол команданың басшылығының шешімі. Тура сол уақытта сол мамандар керек деген мен әсер ете алмаймын оған, сіз оған әсер ете алмайсыз, басқа ешкім де әсер ете алмайды. Тіпті Ақтөбенің спорттық директоры Даранченконың өзі неге қайдан келіп қалды деген мәселеде мысалы әлі жауапсыз. Жоқ, оның алдында да бір түсініксіз біреу келді, ол кезінде біреу болған. Мен осындай схемаларды білмеймін енді. Бізде бір кәдімгі үлкен бір жобаны басқарып отырмыз. Ол жерде де бірнеше филиал бар, бірнеше командалар бар. И ол жерде бір кішкене жаңағы бір өзгеріп кетпеу үшін оның әрқайсысына жеке дара, мысалы кей жағдайда аудандық деңгейдегі нәрсеге мәселемен қараймын. Себебі ол бір жыл кішкене бір артқа тартып кетсе, оның кесірі 3-4 жылға кетіп қалады. Міндетті көбелек эффектісі ғой ол деген шынында. Шынында да. Ордабасы Кутайсидің торпедасымен келсек, енді торпеда ондай қатты бір баяғыда бар ғой, осы Арменияның командасы, Грузияның командасы, жиі кездеседі ғой. Эстонияның командасы кездессе мен қуанатын едім. Ой, жақсы, бірінші Андорраның командасы келсе, бірінші іріктеу кезеңінен ойнап күліп өтіп, Құдайға шүкір, жоқ дегенде 2 ұпай жинап аламыз ғой, 2 жеңістен деп сөйтіп, қазір торпеданың өзі үлкен мәселе. Торпеданың соңында Ақтөбе өтті ғой. Пюник деген команда Арменияның, біздің командар соңғы 2 рет кездескенде де жолда қалдырып кетті. Бұрын біздің командар оны кәдімгі әлгі құйрығымен шыбын қаққан жүйріктерді өте береді мысалы. Қазір мысалы онда бәрі мәселе, барлық ел футбол ойнап үйренді мысалы. Сондықтан мен торпеда Ордабасының жаттықтырушысы кубокта көп жаңа тәжірибе жинап қалған. Жоқ, енді қараңыз, өзі де ақталып отыр. Мысалы кеше Қайратпен ойнады. Не тура осы сіздің эфирге келетіннің алдында мен Қайратпен Ордабасының статистикасын қарадым. Иә? Қайраттың 2 ойыншысы алаңнан қуылып кеткен. Голды 18-ші минутта Жоржини соғып тастаған. 76-ші минутта бір ойыншы қол болады, 88-ші минутта бір ойыншы қол болады. Иә? Ал енді ойынның статистикасын қараңызшы. 7-1 кімнің? Ордабасы 7 соққы уақыт еді, соның біреуі ғана қақпаға барған. Матч бар. 7-ақ соққы уақыттан ойлаңызшы. Қайрат 13 соққы, оның 7-еуі қақпаға тура барған. 9 ойыншы мысалы қараңызшы. Бұл статистика ешқашан алдамайды ғой. Мысалы Швыревті алды. Түк те танытылған жоқ мысалы, иә? Швырев Ақтөбеге кетті ме? Иә, Ақтөбеге кетті мысалы үшін. Тағы кім бір шабуылшылар, Еркебұлан Тұңғышбаев. Еркебұланның негізі қапталдағы вингер ғой, бірақ шабуылшы нәтижесі ол өте төмендеп кетті мысалы үшін. Кімді Эвертон Мораес деген алды, бір 3 ойын гол соқты да, содан кейін Эвертонның кәдімгі өзіміздің кәдімгі ержан сияқты болып қалды ғой былай айтқан кезде. Иә? Сондықтан қазір жанталасып Абылайхан Жұмабекті шабуылға алып жатыр. Тағы бір ойыншыларды алып жатыр. Тура Еурокубоктың алдында құрамды бір шамамен 38-40%-ға жаңарту деген бір береке бермейді ғой шындығында. Қорқақтап отырмын да мен сондықтан. Астананың келесі қарсыласы Зимбру. Зимбру кезінде өздеріңіз білесіздер, Оқжетпес командасы Еурокубокта қалдырған команда. Бірақ енді жалпы мен ойлаймын, Молдованың командаларымен біздің командалар ойнаса, біздікілер бір бас жоғары тұру керек деп ойлаймын. Ол Зимбру болсын, ол Шериф болсын, ол қазіргі былтыр Ақтөбемен ойнаған Астанамен ойнаған Милсами болсын мысалы үшін. Ол мысалы әлгі оңай жем азу түсіме салып қытырлап шайнай салам деген мәселе емес, бірақ мүмкіндігінше сондай командар жолда қалдырып ұпай алуға тырысу керек қой. Бізде мысалы Селтикпен жолықсақ, Спортингпен жолықсақ, тағы кім бар? Тіпті алысқа бармай қойық, мынау Чехияның командаларымен жолықсақ, біз бірден шашылып түсеміз мысалы. Сондықтан соларға дейінгі командалардан тәуір ұпай жинап алуымыз керек. Барғанда ең соңғы бір жарқын жеңіс жалпы мына іріктеулерде ол Тобылдың Базелді сол жаққа ұтқаны ерекше. Әр соққан доп қандай керемет болды. Бірақ енді сол бір дәстүр болып қалды. Тобыл мысалы бүгін Базелді ұтқанмен ертең Женес деген командадан шашылып түседі да мысалы. Бір түсініксіз нәрсе да мысалы. Осы тұрғыдан келген кезде мына Астанада бәрібір дәстүр қалыптасып алды ғой. Ол мысалы конференция лигасына дейін ана Санта Коломон ұтты, ананы ұтты, мынаны ұтты деп кішкене менсінбеуі мүмкін. Бірақ бәрібір ол дәстүр қалыптасып үлгерді. Қазір Еурокубоктарда 100 ойыннан асыр ойнаған жалғыз Астана Қазақстан. Ал Қазақстандағы Еурокубокқа қатысып жатқан ең жас команда да Астана. Бұл нені білдіреді? Бұл кәдімгі Астананың дәстүрді қалыптасып үлгергенін білдіреді. Екінші орында Қайратта бір 56 матч па сондай. Үшінші орында Ақтөбеде бір 52 матч па сондай, көрдіңіз бе? Сонда
тұрақтылық жоқ деген сөз. Сондықтан біздікілер бұл нені аңғартады? Қайрат ойнасын, Ақтөбе ойнасын Еурокубоктарда асып кетсе екінші іріктеу кезеңнен шегініп отырады деген сөз. Ал Астана кемінде плей-оффқа барады деген сөз. Бұны статистика ешқашан алдамайды ғой шынында да. Сонымен қатар биылғы осы алғашқы маусымда жаттықтырушыларды ауыстырып үлгерген бұл Ақтөбе, бұл Атырау, бір емес 4 рет. Сонымен қатар тағы кім еді? Ұлытау осы аударады деп ауысады деген әңгіме Мазбаев барды. Мазбаев барды сол жерге. Горовенко келеді деп жатыр еді ғой. Жоқ, Мазбаев барды, Нұркен Мазбаев Иван Азовскийдің орнына. Кеше тағайындалды. Кеше тағайындалды және жаңа осы бүгін шықты. Жаңағы Ферапонтовтың орнына Қайрат Өдеулетов. Алдында Қайратқа осы Ақтөбеге барады деген біраз әңгіме болды. Жалпы Қайрат өзі бір қазақы жігіт қой негізі. Былтырғы Жетісуға барып қаншама нәтиже көрсетті. Өзінің жаңа принципі бар екенін де көрсететін, сондай бір ұлттық құрамада жүргенде де енді сондықтан да сәттілік тілейміз жігіттерге. Бұл соңғы кездері біздің осы чемпионатта өзіміздің ішкі осындай мамандар көбірек келе жатыр. Оның ішінде нәтиже көрсеткендері де бар, көрсете алмай жоғалып кеткен жігіттер де бар, бірақ жаңағы Горовенко сияқты, Ферапонтов сияқты жігіттер қай кезде де бір жаңағы команданы қайтып жолға қоятын мамандар деп ойлаймын, олар жоғалып кетпейді деп ойлаймын. Негізі бар ғой, Ферапонтовтың жағдайы түсініксіздеу. Негізі маусымның басында бұл Оқжетпесте естеріңізде болса таза қазақстандық ойыншылармен ойнайтын. Бір ғана не болды жаңағы? Франьо Прце мен кім еді анау? Йованович деген болды. Қазір екеуі де тәуір ойнап жүр, бірақ Прце кетіп қалды. Қазір ол тіпті Румынияның бір командасына ауысып үлгерді. Оның орнына әлде де орталық қорғаушы алған жоқ. Бірақ осы Ферапонтовтың командада қалмауына Оқжетпестің басшылығы мүдделі осы деген сөз шыққан маусым басталарда. Ақыры маусымның ортасында әлде бір нәрсені желеу қуып жіберген сияқты. Жаңа ғана мен осы эфирге келетінің алдында Жарковтың телеграм арнасынан оқыдым. Ол жерде Ферапонтов ашық айтпаса да, мен құпияны сақтауға тиіспін, бірақ өз еркіммен кетпейтін едім дегенді айтқан сияқты. Көрдіңіз ба? Сондықтан біз білмейтін бір команданың ішіндегі бір төмен ағыстар жүріп жатыр. Бұл негізі Оқжетпес сияқты команданы мұндай өте бір жақсы, өз кезінде Мұхановтың кезінде ғана бір жақсы ойнады ғой, өздеріңіз білесіздер. Мұндай жағдайда кәдімгі бет-бейнесі танып, стиль қалыптасқан жағдайда жағаға лақтыра салу менің ойымша аса дұрыс емес негізі. Ертең сол команда, мысалы, Батырхан Тәжібай дейтін жігіт бар, мысалы, орта басыда қанша жүрді, негізгі құрамға дұрыстап біліне алған жоқ. Әрсен Әшірбек деген Тараздың баласы бар, мысалы. Сол екеуі қазір оң қапталда сұмдық бәсекелес болып жүр. Әрсен Әшірбек тіпті Батырхан Тәжібайдың орнын жеңіп алды, мысалы үшін, кім, мысалы, адам Адахатжиев дейтін Қайраттың түлегі анда-мұнда барып жолы болмай жүреді. Осы міне қазір Николай Судчикпен тәп-тәуір бәсекелес болып орталық алаңда жүр. Аслан Дарабаев өткенде қызыл қағаз алып қалғанда сол Адахатжиев мысалы ойнады, мысалы, деген сияқты. Көрдіңіз ба? Ферапонтов осындай жастарға сене алатын ойыншы еді, бапкер еді, мысалы. Жастарға сенеді және жастарды сендіре алады. Иә, және Сатанов деген ойыншы, мысалы, Тұранда жүрді, Тұранда бірдекілі негізгі құрамдар шықты. Қазір, мысалы, Нияз Ыдырысов екеуі сол Прцемен бірге орталық қорғаушылар үштігін құрайтын, мысалы үшін. Ал енді Қайрат Нұрдәулетов келесе бұл жігіттердің бәрін сыртқа лақтырып тастайды дейтін емес, бірақ бәрібір жаңа бапкер мен бұрынғы ойыншылардың арасында химия қалыптасқанша біраз уақыт кетіп қалды ғой. Сондықтан Оқжетпестің қазіргі Еурокубок деген арманды ұмыта тұрып, осы 5-6 орыннан сырғымауды меже тұтуы дұрыс деп ойлаймын. Все, әңгімеңізге рахмет. Жалпы болашақта тек қана футбол емес, статистикаға байланысты басқа да спорт түрлері, басқа да үлкен ірі жаңағы Азияда сияқты, Олимпиада сияқты сондай тақырыпта ұсыныс жасадым. Исаға әзірге келісіп отыр, сондықтан да пікір жазыңыздар. Мен енді осы каналымда тек қана футбол, бокс, танымал спорт емес, кейбір елімізде бар мәселесі көп спорт тақырыбында да қозғағым келеді. Баршаңызға рахмет, жақсылықта жолығайық, лайк басыңыздар, пікір қалдырыңыздар. Бұл біз үшін маңызды. Сау болыңыздар.